міне сүріп кетті тағы. Сүріп жатыр мына жерін, бәрін бачын шығарып, міне. Қараңыздар. Жоңышқан өсіп тұр, мынандай жоңышқаны қараңыз. Сүріп бәрін бачын шығарып жатыр. Мақтасы бар ма? Қарамай жатыр мына. Сүріп жатыр міне, бәрін бачын шығарып. Жоңышқан бәрін сүрді мына. Қазақ ел көмек беріңіздер. Мыналар бассыздық істеп жатыр, барлығы қарамай. Қараңыздар. Тоқаев мырза. Президент Тоқаев, қараңыздар, не деген бассыздық мынау сіздер? Мемлекеттен не халықты өлтіру ма бұлар, а? Өсіп тұрған өнімді бытшын шығарып жатыр мынау. Қараңыздар, міне сүріп жатыр мақтағанның бәрін, қарамай міне. Жүр міне ала. Қараңыз. Қазақ елі көріп алыңыздар мынаны. Сүріп жатыр жан айқайы халықтың. Шаруалар жан айқай міне мақта пақтасымен бәрін сүріп жатыр міне. Қарап жатқан жоқ мыналар. Міне мақтан бәрін сүріп жатыр. Қазақ ел көмек беріңіздер. Не дейміз бұларға, әкімшілікке қалай қарсы тұрамыз бұлардың. Міне мақтан бәрін сүріп жатыр міне. Міне. Не істеп жатыр мақтан бәрін сүріп бытшын шығарып жатыр. Сүріп бәрі мақтан бәрін бытшын шығарып жатыр. Қазақ ел көмек беріңіздер. Міне бассыздықтарын арладың. Қазақ ел Тоқаев президент мырза. Қараңыздар мынаның бәрі бассыздықтарын бәрін сүріп бытшын шығарып жатыр мақтан. Қараңыздар. Қазақ елі көмек беріңіздер міне. Айуандықпен бұзып жатыр мынау. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев мырза, мен Асық-Ата өңірі Жетісай қаласында тұрамыз. Біздің 6 гектар 23 сотық жері мақта егілген. Міне заңсыздықпен келіп, техникамен келіп бұзып жатыр өнімдерімізді. Мына кісі мақта, мына кісі сол қолында бір құжаты жоқ мына кісінің. Міне қағаз жоқ. Кент әкімі, Қолдарында бір қағаз жоқ, заңсыз. ауыл участковыйы ешқандай шара қолданып жатқан жоқ. Қасым-Жомарт Тоқаев мырза, міне әкімшіліктердің бір қолында бір құжаты жоқ, сүрілсін деген. Сот орындаушы жоқ. Пожарный жоқ. Бізбен ешқандай келісім нағылған жоқ. Ол негіз бар уже.